Ағымдағы жылғы 5 ақпанда мәжіліс бірінші оқылымда аталған заң жобасын мақұлдады. Заң жобасының негізгі нормалары: азаматтық қорғау жүйесін күшейту мақсатында қызметкерлердің мәртебесін арттыруға, мемлекеттік материалдық резерв жүйесін орталықсыздандыруға, өрт қауіпсіздігі саласындағы бақылауды қайта жаңғыртуға, сейсмикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге, адам өміріне қауіп төндіретін қиын жететін жерлерде саяхаттау кезінде маршруттар туралы хабардар ету тәртібін айқындауға бағытталған. Сонымен қатар, екінші оқылымға дайындық барысында заң жобасының нормалары депутаттар тарапынан елеулі түрде қайта өңделді. Заң жобасында депутаттар бастамасымен енгізілген жаңа нормаларды қамтиды. Өрт салдарынан үшінші тұлғаларға зиян келтірілген жағдайға адамдар жаппай жиналатын объектілердің иелерін азаматтық құқықтық жауапкершілігін міндетті сақтандыру. Орталық және жергілікті атқарушы органдардың төтенше жағдайлардың алдын алу талаптарына сәйкестігіне мемлекеттік бақылау жүргізу. Жаһандық немесе өңірлік ауқымдағы төтенше жағдайлар жою бойынша республикалық жедел штабы құру және оның қызмет тәртібін айқындау. Өрттің алдын алу және сөндіру жөніндегі іс-шараларға еңбек қатынастарында тұрмайтын ерікті өрт сөндіруші ретінде қатысуға тартылатын қызметтерге еңбек кепілдіктерін сақтау. Инфляция мен валюта тәуекелдерін ескере отырып, құрылыс және жаңғырту кезінде электр қуатын ұстап тұру қызметтері бойынша жекелеген тарифтерді жыл сайын индекстеу арқылы электр энергиясы өндіру секторын инвестициялық жағынан тартымды ету. Мемлекеттік мүлікті тікелей мекенжай бойынша сату арқылы жекешелендіруді көздейтін нормаларды алып тастау. Жекешелендіру механизм белгілеу, үлестеу тұрғалардың аукциондан мен сауда саттықтарға қатысуына тыйым салу. Жарғылық капиталда мемлекеттік 100% үлесі бар акционерлік қоғамдар мен жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерден корпоративтік басқару жүйесін жетілдіру. Құрметті депутаттар, азаматтық қорғау органдары қызметкерлерін әлеуметтік мәселелеріне жеке тоқталып өткім келеді. Заңнама деңгейінде азаматтық қорғау органдарының мұқтаж қызметкерлеріне тұрғын үй төлемдерін алу, сондай-ақ қызметтік тұрғын үйді жекешелендіру, қызметтік ауысым кезінде отбасы мүшелерін көшуі мен жол жүру шығындарын өтеу және көтерме жәрдемақы алу құқықтарын бекітіледі. Төтенше жағдайлар, әскери немесе төтенше жағдай режимі, лаңкестікке қарсы операция жүргізу кезінде қызмет өткергені үшін 3 есе ақшалай қамтамасыз ету мөлшерінде үстемақы белгіленеді. Бұл ретте бір күндік қызмет 3 күн еңбек өтілі ретінде есептеледі. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау аясында депутаттар өнеркәсіптік қауіпсіздік саласындағы мемлекеттік бақылау мен қадағалауды күшейтуге бағытталған нормаларды әзірледі. Аталған нормалар өнеркәсіптік қауіпсіздік саласында жоспарлы және жоспардан тыс тексерлеу жүргізу, жедел ықпал ету шараларын енгізу арқылы мемлекеттік бақылау мен қадағалау күшейтуге көздейді. Заң жобасымен 10 кодекске және 37 заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Жұмыс тобы аясында депутаттар 600-ден астам ұсыныс қаралды. Аталған заң жобасы ауқымды бірлескен жұмысты нақты нәтижесі. Осы заң жобасы бойынша үлкен әрі сапалы жұмыс атқарған депутаттарға, төтенше жағдайлар министрлігінің, мәжіліс аппараттың қызметкерлеріне, мемлекеттік органдарын, үкімет емес ұйымдардың өкілдеріне алғысымды білдіремін. Экология мәселелері және табиғат пайдалану комитеті Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне азаматтық қорғау, электроэнергетика және мемлекеттік мүлікті басқару мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасы қабылдауды және оны Қазақстан Республикасы парламенттің сенатына жіберуді ұсынамын. Қолдауларыңызды сұраймын. Рахмет. Рахмет, Аян Талғатұлы. Әріптестер, бас комитеттен осы заңды қабылдап, сенатқа жіберу жөнінде ұсыныс түсті. Қарсылық жоқ қой? Онда осы ұсынысты дауысқа қоямын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Қатысып отырғандар 91 депутат, жақтағандар 90 депутат, қалыс қалған 1 депутат.
Сонымен шешім қабылданды. Шақырылған азаматтарға рахмет. Сау болыңыздар.